кеңестік кезең ырысқымызды түгендетпей, қабілетімізге орай несібімізді молайтпай, баршамызды аш құрсақ қып ұстаған ғой. Сөйтіп мынау нарықтық экономика, базар ашылып кеп кеткен кезде өлген тірілгенімізге қарамай байуды қай жерден болса да әйтеуір ұстап ақша табуды ғана ойладық қой енді. Сондықтан біздің қоғамда бір дүние табуға деген ол халал ма харам ба, қандай жолмен болсын, кісінің жүйкесі арқылы ма, біреудің басын қатыру арқылы ма ақша табу деген бір пәндәуи дүние қазір қатты көрінеді. Тіптен осы соңғы уақыттарда байқаймын, ақпараттық жалдамалы киллерлер көбейді. Жанаяулы жақсыға қосамын деп әргім бір ит сақтап жүр ырылдатып дейді ғой абай. Сол сияқты жұрттың алдында бір жақсы бір сөзімен ісімен шықса бір адам, соның міндетті түрде бір кемшілігін тауып ап қоғамға ойбай бұған сенбеңдер, олымнан да иттігі бар деп жаңағы бір аяулы адамның, жақсы адамның жақсылығын асырып жамандығын жасырудың орнына, айыбын жасырып бір жақсылық елге жетсін деудің орнына керек емес бір атам заманғы жұрт ұмытып кеткен бір айыбын алып шығамыз қоғамға. Осымен айналысатын кәдімгідей ақпараттық киллерлер бар. Екіншіден медиа маньяктар бар. Ол медиа маньяк деп отырғаным өзі жалпы қылмыс әлемінде маньяк деген кім? Маньяк деген егер ол ұл болатын болса, дұрыстап бір қыз баланың жүрегін жаулай алмаған, немесе жақсы көрген қызы оның сезімін аяқ асты қылып кеткен, немесе ұстазынан, немесе әке шешесінен мейірімділіктің орнына қатыгездік көрген адамдар кейін қоғамнан соны қайтарғысы келеді де маньяк болады. Сөйтіп біреулерге жаңағы аяусыз әрекет жасап, қорлап және іштей онысына бір мұғырланып мақтаныш сезімімен ел қатарлы өмір сүре беретін адамдарды маньяк дейді. Кезі келгенде ашылады, ұсталады. Енді сол сияқты әлеуметтік желіде фейк пен боттарды ашып қойып елге танымал патшадан пақырға дейінгі адамдарды боқтап, оларды күстәналап, тіптен өзінің бала шағасы оқыса ұялатын ауыр сөздерді жазу арқылы боттар мен фейктердің артына тығылып нәпсісі рахаттанып қарқылдап күліп отыратын медиа маньяктар бар қазір. Масс медианың қазіргі уақыттағы өте ықпалдылығы осындай жан дүниесі дертті, ішкі дүниесі іріп-шіріп жатқан адамдарға да мүмкіншілік беріп отыр. Тіптен дәл қазіргі біздің уақытымыз екі үлкен тенденцияны алдыға шығарды. Адамзат тарихында егер арлы-берлі тарихты қарап отырсаң, осындай үрдіс болмаған екен. Ол қандай нәрсе? Еркек пен қыздар қауымының, әйелдер қауымының бір-біріне доступный дейді ғой, орыстар қол жетімді болуы мұндай дәрежеде болмаған екен еш уақытта. Бір еркек пен әйел кездесу үшін де үйден сыртқа шығу керек қой, әйтеуір барып біріне бірі мұңын сырын айту үшін. Қазір жұбайының жанында теріс қарап жатып әлемнің түкпір-түкпіріндегі әйелмен немесе еркекпен сырласып жатқан адам қаншама. Толғандырып жүрген сұрақтарыңыздың жауабын іздесеңіз Тәлім Трендті көріңіз. Ол үшін YouTube каналымызға тіркеліңіз, немесе App Store Play Market'тен ұялы қосымшаны көшіріп алыңыз.